Гүлдана Каупманбаева Квегли, қыз мұңы. 7-ші тарау, Изергіл кемпір. Қаңтар зуылдап өте шықты. Жаңа жыл мерекесі. 10 күн демалыс. Сөйткенше болмай, ақпанда жетіп келді. Қылышын сүйретіп жеткен ақпанның аязы қайтар емес. Тіпті созылып кетті. Алматыда қашанда солай. Көктемі қанша жылы, жазы қандай ыстық болса да, қысы сондай қатты, қарлы, аязды болады. Ләйла әйтеуір сабаққа барып келеді. Сол баяғы темірдің дәмі аузынан кетпей қойды. Уайымдаса, қайғырса үнемі сол. Бала кезінен солай. Айманды ойлап, баяғы Амангелдіден бетер көп қайғырды. Амангелді кейде түсіне кіргені болмаса, күндіз ойына да алмайтын болған. Сатқынның аты Сатқын. Оны ойлай бергеннен бірдеңе шыға ма? Ал Айманның жағдайы мүлдем басқа. Оның ешкімге қиянаты болған жоқ. Ақылды да ажарлы белсенді қыз. Қайда кетті? Тағдыры не болды? Ешкім ештеңе білмейді. Жер жұтты ма? Бүкіл отбасы, көмекші, қызметшілері. Бәрі бірден қайда кетті? Ана кемпірдің айтқанына сонша зәреміз ұшқаны несі? Ондайдың талайын көргенбіз. Айманның үй жағына барып, ең болмаса түнде үйлерінде жарық бар ма, соны білу керек. Болды, солай істеу керек. Аяқ астынан келген шешіміне өзі риза болып, жеңілдеп қалды. Жақын адамың қиналғанда жалғыз қалдыруға болмайды. Қарғыс 7 атаңа дейін жетеді, ал жасаған жақсылығыңның қайырымын өзің көрмексің де ұрпағың көреді. Бәтима әжесі осыны аузынан тастамайтын. Ләйла болашақ тағдырының қалай болатынын, қандай әулетке баратынын білген жоқ. Бірақ қалай болғанда да Айманға не болғанын біліп, шамасы келсе көмектесу керек. 1965 жылдың 28 қаңтары бейсенбі күні Ләйләда сабақ болған жоқ. Физика ауырып қалыпты. Ал диплом жұмысы бойынша куратормен кездесу келесі дүйсенбіге ауыстырылған. Онда бүгін неге Төлебаев көшесімен жүріп қайтпасқа? Не болса да нар тәуекел. Үрей, қорқыныш деген басылған. Өзі де қорқақ емес қой. Бір нәрсені ойлады ма, түбіне жеткізбей қоймайды. Сағат 4-ке дейін жатақханадан шыға алмады. Бәтес ауырып қалған. Соның қасында болып, ыстық суығын дайындау керек. Тауық сорпасын пісіріп, құрбысының астындағы терден су болған төсегін ауыстырғанша 2 сағаттан аса уақыт кетті. Сосын Бәтестің орнына вахтада кезекшілікке барып, ортақ асхананың еденін жуып, әжетхананы тазалап, бөлмелерді аралап, есік терезелердің тазалығын тексеріп шықты. Бәріне ортақ тазалық пен тәртіп. Ол бар жерде барлығына да жақсы, жеңіл. Өмірде қызық қой өзі. Бір нәрсені жоспарлайсың, үнемі бір кедергілер кездесіп орындалып болмайды. Бүгінде сол. Айманның пәтеріне бағанақ барып келер еді. Бәтес ауыра қалмаса бар ма? Осындай ойлармен келе жатып, Төлебаев көшесіндегі Айман тұратын үйге қалай жеткенін де білмей қалды. Еңселі әдемі үй. Ойылып жасалған балкондар мен жапсырмалары бар. Пәтерлердің іші де кең және биік. Олардың тұрмысы ғажап еді. Не жеймін, не кием деген емес. Бәрі бар. Соның бәрі бір сәтте жоқ болды. Оқуын оқып, жұмысын істеп, достарымен, туғандарымен мәз болып жүрген адамдардың өмірі бір күнде быт-шыты шықты. Жоғарыдан біреу келіп алды да кетті. Кім ол? Құдай ма? Кеңес үкіметі Құдай жоқ деп үйретеді. Отбасының осындай жағдайға түскеніне Айман кінәлі болғаны ма? Олай болу мүмкін емес. 4-тен кейін ымырт түсе бастады. Қыста күн қысқа ғой. Қанша суық болса да, өткендегідей қалшылдата қойған жоқ. Өткенде қорыққандары да қосылып кеткен ғой. Терезеде жарық жоқ. Сонда да Ләйла ойланып тұрмастан 2-ші қабатқа көтерілді. Есіктің қоңырауын басты. Бірнеше рет басты. Ешкім ашпайтынына көзі жеткен соң, кетейін деп бұрыла бергенде, тағы да сол баяғы шынжырлы есік ашылып,
Саңлауынан Изергіл кемпір көрінді. Тағы келдің бе? Иә. Нағып жүрсің? Білейін деп. Көп білетіндерге не болатынын білесің бе? Білмегенмен сеземін. Сезгішін өзінің. Кемпір көзілдірігі әрең ілініп тұрған мұрнының дөңесін қасып алды, есікті жаба салды. Кемпірден құтылғанына бір күрсініп алып, баспалдақпен түскелі жатқанда, есік айқара ашылып, балдағына сүйеніп, кемпірдің өзі сыртқа шықты. «Әй, қайда барасың? Келген екенсің. Ең болмаса бір кесе шай ішіп кеткенді», деді кемпір. Ләйлә не көрген көзіне, не естіген құлағына сенерін білмей аң-таң. Бәтес екеуін қуып шыққан мына Изергіл кемпір шынымен шайға шақырып тұр ма? Қазақша сөйлейді өзі. Мыстан емес пе екен? Кемпір орысқа да, қазаққа да, татарға да ұқсамайды. Әбден жуылып, өңі кеткен халат көйлектің үстінен жылы жемпір киіп, қоңыр шұлықтарын резеңкемен байлаған, кейде сол шұлықтың үстінен кең балақ панталон киген қартаң әйелді көз алдыңа елестетіңізші. Мұндай әйелдер барлық ұлтта да бар. Кейде расымен қайсысына жататын айыра алмай қаласың. Әдетте алматылық панталон кимейтін сәнқой әйелдер қақаған аязда бар байлықтарын суыққа қатырып алатын. Ләйлә Бәтима әжесі ешкі жүнінен тоқып берген гамажын тастамайтын. Әжесінің ешкінің жүнін әспеттеп қырқып, түтіп, жіберіп, жылы орамал, қолғап, жемпір, шалбар, гамаждар тоқығанын талай көрген. Мектепте жүргенде өзде аздап тоққан. Қазір оған мұша болмай кетті ғой. Оқу, құрылыс отрядтары. Сұлтан ағасына көмектеседі. Сосын аман келді деп біраз жүрді. Енді міне Айман құрбысын жоғалтып жүр. Тоқу деген жайына қалды. Үйге кіріп, етігін табалдырық қасындағы шүберектің үстіне шешті. Танымайтын үй. Неменесіне келді мұнда? Анасы бөтен адамдармен сөйлеспе, үйлеріне кірме деп қоймаушы еді. Үлкен қалады бәрі бөтен. Таныспасаң, біліспесең қалай өмір сүресің? Не ғып тұрсың? Жүр, ас үйде жүр. Ләйлә кемпірдің соңына ілесіп, ұзын дәлізбен өтіп, кең ас үйге кірді. Биік терезенің тұсындағы дөңгелек үстелдің бетіне қолдан кестелеп тоқылған ақ жапқыш жабылған. Үстелдің үстінде кактус тұр. Кактустың қасында нан салынған тостақ пен қант салғыштың бетіне ақ салфетка жабылған. Терезенің алдында екі құмыра қызыл ала гүл көрінеді. Үстелдің оң жағында жалпақ тоңазытқыш, сол жағында газ плитасы. Одан әрі раковина орналасқан. Изергилдің тұрмысы жақсы. Астананың қақ ортасында кең, әдемі пәтерде жалғыз өзі тұрады. Жай кемпір болмады бұл біздің Изергіл кемпір. Өзі қазақша сайрап тұр. Кімсің сен, Изергіл? Отыр, мен шәугімді отқа қояйын. Ал, айт әңгімеңді. Кімсің? Атың кім? Мұнда не іздеп жүрсің? Бірден төпелетіп жаудырған сұрақтардан Ләйлә сасып қалды. Бірақ ол да бала емес. Мені бір аузы ашық, ақымақ көресің бе? Мен де сенімен жасырынбақ ойнай аламын деп, ойлап, ақырындап өзін әңгімеге тартайын деді. Ой, апа, менің атым Ләйлә. Бірақ бәрі Ләйлә дейді. Сіздің есіміңіз кім болады? Сізді қалай атауды білмей, апа деп отырғаныма айып етпеңіз. Изергіл конфорканы жағып, темекісін тұтатып, терезенің қасына барып, желдеткішін ашты да, қайта келіп орындығына отырды. Темекісін бір будақтатып алып, Ләйләға қарады. Ләйлә, есімің әдемі, айтуға да жеңіл, құлаққа да жағымды. Ертегілер әлемінен келе жатқан есім ғой. Бірақ сен өзің онша романтик емессің ау. Бәрінен ақылдымын деп есептейтін сияқтысың ғой. Менің есімім Фатима Расуловна.
Мені әкемнің атымен немесе Фатима апай десең де болады. Жақсы, Фатима апай. Тағы да үнсіздік. Фатима апай темекісін будақтатып, Ләйладан көзін алмай қарап отыр. Ләйланың әдемілігі де көз тартады ғой. Оның үстіне үлбіреген жас, қанымен келген тектілік бәрі көрініп тұр. Фатима бұл қыздың бұнда неге келіп жүргенін білмесе де, олардың қандарындағы тектіліктің бір-біріне тартатындығын жақсы біледі. Бұл қызда оның көршілерін іздеп, бекер келіп жүрген жоқ. Міне, шайды дайын болды. Шайды қалай ішетін едің? Қазақша сүтпен бе? Әлде сүтсіз бе? Бірақ лимон жоқ. Тек залда бір лимон ағашы өсіп тұр. Бір түйір лимоны бар. Бірақ оны ала алмаймын. Өссін, шықсын әлі де. Изергіл Фатиманың күлкісі ауыр жөтелге ұласып кетті. Қиналғаны сонша құлағына дейін қызарып кетті. Ләйла жүгіріп барып арқасынан қаққысы келіп еді, бірақ кемпір қолын бір сілтеп жолатпай қойды. Балдағына сүйеніп, орнынан тұрған кемпір әжетханаға қарай кетті. Сонда әбден қақырынып, жөтеліп алып, қайта оралып, орындығына отырып, жемпірінің шетімен маңдайының терін сүртті. Фатима апай, шай ішіңіз. Ой, пысығынай қара өзінің. Шайды демде қойыпты ғой. Изергіл Фатима жымиды. Ләйла да оған қарап жымиып қойды. Ләйла кемпірді аяп кетті. Қақаған қыстың осындай бір түндерінде оңтайы түскен екен. Сәлде болса көңілін алдап, жалғызсыратпай қасында болып, әңгімемді айтайын деп шешті. Түгел болмағанмен айтуға болады-ау дегендерін жасырмайын деп ойлады. Фатима да соншалықты Изергіл сияқты қорқынышты көрінбейді екен. Сөйтіп, Ләйла өзінің женпеде оқитынын, Бәтес, Айман деген құрбылары бар екенін айтты. Үнемі қасында көмектесіп жүретін Төлен деген досы бар екенін де жасырмады. Шешесі өгей әкесі туралы да айтты. Фатима оның сөзін бөлмей, қызыға тыңдады. Тағы бір темекісін тартып, тұқылын ауыр хрусталь түкіргішке өшірді. Сосын ақ шаштарын тарағымен бір тарап алды да, Ләйлаға қуақ көздерімен бір қарап қойып: Жігіттің басын неге қатырып жүрсің? Түсінбедім. Неге қатырып жүрмін? Бәрін де түсініп тұрсың. Жоқ жерде ақымақ бола қалмай қой. Бірақ Фатима апай. Цец, менің Фатима болғаныма 65 жыл болды. Түсіндіріп әуре болма. Жігітті сүймесең, оны неге сандалтып жүрсің соңынан? Алдап тұрған жоқ. Ол жақсы жігіт, ақылды, адал дос. Оның адалдығына дауым жоқ. Сен ше? Сен оған адалсың ба? Мен бе? Иә, сен, мына сен. Өзің біреуді аңсап, оны соңыңнан салпақтатып жүрген. Мен бе? Болды енді. Сен әрине, сенемей. Енді кәрі қақпас мен дейсің бе? Қойыңызшы. Сіз кәрі қақпас емессіз. Болды, әңгімеден қашпай. Кім ол? Ол? Кімді айтып тұрсыз? Әлгі жасырған ханзадан кім? Қайдағы ханзада? Кімді айтып тұрсыз? Ойпырмай, мына қыздай. Қазір мына сүлгімен басыңнан бір берем. Айт қане, жүрегіңді жаулаған кім? Оны қайдан білдіңіз? Түрімнен көрініп тұрма? Мен оны ойма алмағалы қашан? Фатима апа қуанғаннан сол қолмен санын бір соққанда, сол қолындағы темекісінің күлі шашырап кетті. Айттым ғой саған, мендей кәрі қақпасты алдай алмайсың. Фатима темекіні рахаттана сорғаны соншалық, тіпті Ләйланың өзі қызығып кетті. Ал Фатима жас арудың шындығын ашып, қулығын асырғанына өзіне риза болып, әрі қарай жалғастырды. Сонымен, айта бер әрі қарай. Сен ойлауды қойғанмен ол ешқайда кеткен жоқ қой, солай ма? Оны қайдан білдіңіз?
Ләйлә, жассың әлі, өмір көрген жоқсың. Қайдан білдің дейсің? Оның білетін дәнеңесі де жоқ. Сен ана еркек туралы айтқанда көзің жанып кетті. Ал Төлен туралы айтқанда, Ләйләжан, оның ізі де болған жоқ. Ләйлә бетін жауып алып жылап жіберді. Ойбай, мен не айтып қойдым? Ләйләжан. Болды, сонша жылайтындай не болды? Тырнағыңа да татымайтын ана оңбағыңға. Болды. Ләйлә Амангелді өліп қалғандай жылады. Ләйлә үшін ол онсыз да өлген. Сонда да әлі іштей мойындай алмай жүрген болу керек. Оның үстіне Фатиманың Ләйләжан дегені одан сайын елжіретіп жіберді. Ол да солай атаушы еді ғой. Ләйләжан, бұйра шашты менің. Фатима берген орамалмен бет-аузын сүртіп, Ләйлә стакандағы суып қалған шайды ішіп алып, терең дем алды. Ол өлді, ол мен үшін жоқ бұл өмірде. Ибай, көтек не дейді? Басқа біреумен жүріп кетті ме? Ол жағын білмеймін. Ол Павлодардан Алматыға оралмай қойды. Үйленбекші болып уәделескенбіз. Ол еліне барып, ата-анасына айту үшін кеткен. Сол кеткеннен жоқ, молынан кетті. Түсінікті. Сөйтіп жүргенде Төлен кездесті ғой, солай ма? Кел десең келет, кет десең кетет, көмегін аямайды. Сен өзің көзің жанып тұрған көркем қызсың. Басқаша жағдай болса, Төленге қарамаста едің. Ол да ақымақ емес-ау, қызды қалай қарату керек екенін білет. Ләйлә ойына бірдеңе түсіп, орнынан қозғалақтап кетті. Фатима апай, сіз одан да маған карта ашып беріңізші. Картаңыз бар ма? Аны өзіңіз айтпақшы Ханзадаға. Ханзадаға дейсің бе? Бар, алып кел. Ләйлә Фатима сілтеген комодтың үстінде жатқан картаны әкеліп берді. Фатима пасьянс қана емес, картамен бал ашуды да қатырады екен. Ләйлә оны қайдан, қалай үйренгені туралы сұраған жоқ. Ләйләға ашатын болып келісті. Ләйләні қиық қаншасы деп алды. Ләйлә екі оттың ортасында тұр. Бір жағында Түйе ханзада, екінші жағынан Креш ханзадасы. Креш ханзадасының бір қызығушылығы бар. Ал Түйе ханзадасының қарға балталары қоршап алған. Ал Ләйләнің жүрегінде не бар екен? Үкіметтің үйінде тұратын Ләйләні екі жігітте емес, ақша қызықтырады. Онысы рас. Алдында не Петропавлға кету, не Алматыда қалу таңдауы тұр. Алматыда қалу әрине пайдалы болар еді. Бұрын не болды? Түйе түс қарға мәткесімен шықты. Қарға мәткесі Түйе ханзадаға жабысып алған, айрылар емес. Алдында не тұр? Алдында Креш ханзадасы. Байқа сұлуым, ойлан. Ана Креш ханзадаң салмақты жігіт. Сені үкіметтің үйіне апармай айрылмайды-ау. Ол не деген, Фатима апай? Түсінбей тұрсың ба? Жоқ. Саған сөз салады. Соның қолынан ұстап, үкіметтің үйіне, яғни неке үйіне барасың. Қойыңызшы. Көледі өзі. Ана жігітті ұмытпасаңды, бұл да жағып бара жатыр-ау, иә. Жаңа ғана егіліп отыр едің. Қашанғы жылай берем? Өмір сүру керек қой, Фатима апай. Фатима темекісін бір тартып алып, картаны жинап қойды да, жиектеріне көкшілеріне түскен ақ кеседегі шайнан ұрттап алып. Амангелді дейсің бе? Да. Менің де жас кезімде бір Амангелді болып еді. Фатима апай, жігітіңіз бе? Солай десе де болады. Жүргенбіз біраз уақыт. Өмір айырды ғой. Өткенді еске ала бергенде, бүйір шығады дейсің бе? Өтті, кетті. Екеуі де шамалы уақыт үнсіз қалды.
әрқайсысы өзінің амангелдісін есіне алып кетті. Үнсіздікті Ләйла бұзды. Амангелді деген есім алматылықтар арасында кездеспейді. Оңтүстікте ұлдарын басқаша атайды, солай ғой, иә? Анаң қара, өзі тергеуші болып алды. Ал, тағы не білгенің бар? Менікі солтүстік өңірдің қазағы. Осында қанша жыл оққанда жергілікті жігіттерден кездестірген емеспін. Яғни, сіздің Амангелдіңіз де солтүстік жақтан болды ғой. Болса болар. Жас кезіңізде жүрген болсаңыз, сіздің өзіңіз де сол жақтан болғаныңыз ғой. Жарайсың, мені тергей тастады. Фатима апай, шынымен қай жақтансыз? Мен де сен туған өңірден. Рас па? Мүмкін емес. Мүмкін. Бұл өмірде бәрі мүмкін. Фатима орнынан тұрып, қонақ бөлмедегі үлкен сарғыш шифонердің ішінен бір нәрсені алып, балдағын сүйретіп, ас үйге қайта келді. Мә, қара, менің жас кезімдегі суреттер. Ажарлы, бірақ ақымақ кезім. Ләйла ескі альбомдағы суреттерді басын көтерместен қарап отыр. Бір суретте Фатима апай студенттер отрядында. Енді бірінде құрбыларымен бірге. Жас, әдемі, балғын, бақытты шағы. Бір суретте Фатима бір жас жігітпен түскен. Ләйлаға түрі таныс сияқты болып көрінді, бірақ есіне түсіре алмай қойды. Ол кездегі қазақтың жігіттерінің шаш үлгілері де, киім киістері де бірдей. Сосын бір-біріне ұқсай береді ғой деп ойлады ішінен. Мынау мен, қасымдағы әлгі сол Амангелді. Әдемісіздер. Ал ол қазір қайда? Қайда болсын, жерде. Соғыста қаза тапты. Ой, кешіріңіз, оның қаза болғанын қалай білдіңіз? Шешесіне хабар келді. Ал мен хабар келмей тұрып білгенмін. Оның бұл дүниеде жоқ екенін сездім. Сосын анасынан бұрын маған айтты. Кім айтты? Қайда істеп жүр едіңіз? Болды. Сонша сұрақтың астына қалдырған нес? Оны не қыласың? Аз білсең мәз боласың. Менің Самратов Күзембайұлы Амангелдім тірілер қатарында жоқ. Соны білемін. Ләйла кірпік қақпастан Фатима мен Амангелдінің бақытты сәттеріндегі суретіне қарап қалған. Сәлден кейін көзінің жасына ерік берді. Болды енді. Не болды? Күні бойы еңіредің. Жетер енді. Менің көзімнен жас кеткелі қашан? Ләйла әлі көзінің жасын сүртіп қойып отыр. Фатима уайымдай бастады. Қой деймін, Ләйла. Бір емес, екі емес, не болды сонша толқып? Ол менің ағам, әкемнің інісі, деді Ләйла өз даусын өзі танымай. Не дейді нағыз? Менің ағам. Мынағыз сауырайын деген шығар? Қызуың көтерілді ме? Қызуымда басқа да жоқ. Фатима апай, мына кісі менің ағам. Марқұм әкемнің аты Күзембаев Ғабдолмәлік Күзембайұлы. Оның жалғыз інісі болған Самратов Амангелді Күзембайұлы. Қиын қыстау заманда ағайынды екеуіне әдейі фамилияларын екі түрлі етіп жаздырған. Ғабдолмәлік пен Амангелді ағаның шешесі менің әжем, Бәтима Күзембаева. Фатима Ләйлаға қараған күйі қатып қалған. Тағдырдың талайына таңғалмасқа амал жоқ.